маңызды екенін айта кетейік. Академияның көрсеткіші бар. Балтабеков және Талғат Мақатов, екеуі де Петропавл. Сондай-ақ резервтегі төреші Сулейман тебеді. Жетіспайды соққысы, өте тамаша соққы. Қайталап көрейік міне, Сулейман оң аяқпен жақсы соққы жасап отыр. Қақпашы да секірді негізі. Қақпашы үлгермеді. Енді қарайды, жақсы пас беруге болады. Негізі міне пас өтті Маратов. Әмірхан! Есеп 0-1. Тағы да бүгін міне осы матчта Әмірхан Маратов гол соғып отыр. Өткенде Әмірхан Маратов. Қараңыздар. Пас береді деп ойлады қақпашы. Бірақ Әмірхан қақпаға соққы жасап отыр. Қақпашы дайын емес, ол пас болады деп күтіп тұр. Максим Крутиковты қапы қалдырды Әмірхан. Ай, міне тамаша есеп 1-1 қазір. Қызылжар команда шабуылды жақсы аяқтап отыр. Гол авторы. Қайталап көрейік. Ибадулла. Жақсы өтіп кетті және Ибадулланың пасы Волгин аяғын қойып үлгерді. Жылдам шабуыл. Күміс жүлде үшін 3 команда таласып жатыр деп айттық. Соңғы турда бұлар осы 2 команда міне алаңдағы. Академия. Данияр тамаша пас және Қасидың қателігі. Данияр Қаси қателесті. Біріншісінде қорғаушы қуып келе жатқаннан кейін бәлкім дұрыс соққы жасай алмаған шығар, бірақ бұл жол доп әдемі келді ғой алдына Исламның. Қақпашыны айналдыра. Кем дегенде тең ойнау керек. Академияға. Ал Қызылжарға тек қана жеңіс керек және Ислам Итикеев соққы жасады. Қиыс бұрыштан қақпаны көздеді. Никита допты жұмсақ көтеріп отыр және қазір қақпаға соққы. Есеп 1-2. Академия командасы екінші гол соқты. Никита жұмсақ көтеріп беріп отыр допты. Алыс бұрышта 21-ші нөмір Әнуар төленді тұрды. Одан кейін қақпаға соққы жасалды. Соққы жасағанда сол рикошет. 6 ойыншы тұр тосқауылда. Шепецин және дубль. Платон гол жіберді. Қызылжар командасы. Қойдам. Платон Шепецин. Қос голдың авторы. Қараңыздар. Жер бауырлатып тебе салды топты. Тосқауылдағы ойыншылар секірді. Неге секірді? Жоғар тебет деп ойлады, өйткені олар. Ал Платонның өтер топты. Жоқ, Волгин секірді, бірақ мүлде басқа жақта. Жақсы соққы, бірақ Абай Заманхан Қалмырзалардың ізбасар деп айтсақ та бола ма? Білмеймін енді, бұл сөз жараса ма? Дәл осы эпизодқа. Ислам қақпаға жақын келді. Ислам қақпаға соққы жасай алмады ғой. Не болды Ислам өзі енді дайындады бұл жерде. Қараңыздар, жеңіп алды, допқа таласты. Позицияны ұтты. Бірақ аяғы допқа тимей қалды. Таблода міне 89-ші минут басталды. Қақпаға соққы және есеп 2-3. Қақпашты итеріп жатыр қазір. Бұл сарғағаз алатын жағдай әрине. Жоқ. Көрейік. Даниялов емес гол соққан. Ворота команды. Жоқ, Даниялов 17-ші. Забил игрок под номером 8 Ислам Итикеев. Қалай Ислам? Даниял соғып тұрған міне.
Қақпаға соққы, ал керек болса. Қазір ғана есеп айырмасын қысқартып еді. Қызылжар Академия 4-ші гол соғып. Есеп. Мяч ворота команды Кызылжар забил игрок под номером 9 Айбын Дәулетұлы. Айбын Дәулетұлы гол авторы. Екінші таймда ойынға қосылған футболшы. Мына шабуылды енді аяқтауға болады. Нәтижелі аяқтауға болады. Қақпаға соққы, гол! Есеп 3-4. Есеп 3-4. Никита Речкин. Қытай жауып жатыр. Аспаннан жауған бұршақтай төгілуде голда. Речкин. Мяч ворота команды Академия. Соңғы 4 минутта 3 гол соғылып отыр. 88 Никита Речкин. Бақтияр Оразғалиев сарыға қалған. Болды. Төрешінің финалдық ысқырығы. Академия командасы